Баршаңызға сәлем. Бүгін мен осындай дәмі өте керемет, баршамыз сүйіп жейтін салатты әзірледім. Ол үшін бізге сәбіз, қияр, қызанақ, ащы бұрыш және сарымсақ қажет болады. Осылай бірінші қиярымызды, қызанақтарымызды жақсылап жуып, тазалап, осылай қиғаштап турап алатын боламыз. Достар, менің арнама жазылуды және әрқашанда қолдап лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Қиярымызды жақсылап турап алғаннан кейін, осылай қызанақтарымызды түптерінен тазалап алып, оларды да әдемілеп сопақшалау етіп турап алатын боламыз. Бұлар салаттың дәмін өте керемет етіп келтіреді. Қазір көктем мезгілі болғандықтан біздерге дәрумендер өте қажетті. Сондықтан да осындай дәруменге толы салаттар жасап отырыңыздар. Енді мен алдын ала сәбіз тазалап жуып, үккіштен өткізіп алған болатынмын. Соның үстіне жаңағы тураған қияр, помидорымызды салып, оның бетіне жақсылап етті қуырып, алдын ала соны салдым. Енді кезекте сарымсақтарымызды осылай майдалап турап барынша. Одан кейін ащы бұрышымызды турайтын боламыз. Қатты ащыны қаласаңыздар түгел турасаңыздар болады. Немесе жартысын, қатты ащы болмасын десеңіздер. Одан кейін осындай жаңағы өзіміздің қысқа жапқан салатымызды немесе помидордың соғына осындай жаңағы турап алған сарымсағымыз бен ащы бұрышымызды араластырып, ыстық майға қуырып алатын боламыз. Және соя соусын 2 қасық құйып, жаңа қуырып алған ащы соусымызды да бетіне салатын боламыз. Жақсылап араластырамыз. Одан кейін барлығы бір-біріне сіңіп, одан кейін оның бетіне өзіміздің тұздалған қиярды осылай 2-ге бөліп, бұдан майдалау болса бөлмей салуларыңызға болады. Тұз және де сол көлемде кішкене шекер қосып жіберетін боламыз. Сөйтіп және араластырамыз. Жақсылап араластырып, тұзы, шекері, соустары бәрі сіңуі керек араласып. Одан кейін өзіміздің ыдысымызға осылай әдемілеп араластырып салып, қонақтарымызға ұсынатын боламыз. Біздің дастарханымыздың сәнін келтіреді, әрі дәмі де өте керемет. Мінекей біздің етімізді жақсылап қуырып алғанда өте қытырлақ болып шығады. Мінекей астарыңыз дәмді болсын, жасап көруге кеңес беремін.